Бақытты отбасы бағдарламасы аясында келесі айдан бастап көппалалы отбасылар баспана алуға құжат тапсыра алады. Мемлекеттік бағдарлама пәтерлерді тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы 2%-бен беруді қарастырады. Оған кімдердің қатыса алатындығы және қандай талаптар қойылатындығы туралы келесі бейнематериалымызда. Бүгінде қаламызда түрлі санаттағы 10 мыңнан астам адам баспана кезегінде тұр. Олардың арасында мемлекеттік ұйымдардың қызметкерлері мен әлеуметтік жағынан аз қамтылған тұрғындар бар. Алайда соңғы санаттағылардың баспана алуға мүмкіндіктері жоқ. Осы мәселені шешу мақсатында елімізде бақытты отбасы атты әлеуметтік бағдарлама қолға алынды. Құжат қабылдау алдағы мамыр айынан басталады. Бағдарлама әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға бағытталған. Олардың қатарында көппалалы отбасылар, мүмкіндігі шектеулі балаларды тәрбиелеп отырған жанұялар мен толық емес отбасылар бар. Бағдарлама шарты бойынша баспана тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы 2%-бен беріледі. Бұл отбасылар үшін жақсы мүмкіндік. Бүгінде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімінде банк кеңесшісі бағдарлама туралы түсіндіруде. Белгілі болғандай, бағдарламаға қатысу үшін банкте ең төменгі мөлшерде жинақ болуы тиіс және баспана бағасының 10% алғашқы жарнасы төленуі қажет. Алайда кезектегілердің көпшілігінде мұндай қаражат жоқ, сондықтан қазір субсидия бөлу мәселесі қарастырылуда. Осы 1 мамырдан бастап осы іс қолға алынған жатыр. Біздің жилстрой тұрғын үй жинақ банк арқылы. Енді осыдан бастап халықтарға әр ай сайын кім кезекте тұр, әлеуметтік жағдайы төмен жандар кім кезекте тұр, солардың барлығын осы биылғы жылдан бастап 2025 жылға дейін осы жоспар бойынша қызмет етіп қамтамасыз ету жоспарланып отыр. Бағдарламаға қатысу үшін мынадай құжаттар қажет. Соңғы 6 айдағы кірісті растайтын құжат, жылжымайтын мүліктің жоқтығы туралы анықтама, жеке бас куәлігі және үйді алуға құқық беретін құжат керек. Атап өтерлігі баспана кезекте тұрғандарға ғана беріледі. Баспана тек кезек бойынша беріледі. Кім қалай кезекке тұрды, сол бойынша алады. Бұны кезекте тұрған әр адам өздігінен бақылай алады. Кезек тізімі қала әкімінің сайтында бар. Ағымдағы жылдың күзінде сатып алу құқығынсыз 2 жалдамалы тұрғын үй беріледі. Ондағы пәтерлерді сатып алуға немесе жекешелендіруге болмайды. Сонымен қатар олар әлеуметтік аз қамтылған топтарға беріледі. Пәтерлер Қарағайлы шағын ауданынан салынуда. Заңға сәйкес берілетін үйлердің 20% жетім балаларға тиесілі. Қалған азаматтар пәтерлерді кезек бойынша алады. Жалпы биыл қолданысқа 136 пәтер берілмек. Атап өтерлігі бүгінде мемлекеттік тұрғын үй қорынан пәтер алуға әлеуметтік жағынан аз қамтылған 3700 адам кезекте тұр. Үй кезегіне ең бірінші болып тұрған семейлік 1990 жылы тіркелген. Рысқұмадвасова Елжа Мағзумов, Ілияс Сәбитұлы, Семей телеарнасы.